технология мүмкіндіктерін пайдалана отырып некелесу не талақ беру шариғат заңдылықтарымен үйлесе ме? Бұл дұрыс емес, өйткені технология біраз дүниелерді біздің өмірімізді жеңілдетіп жатқаны бар, бірақ неке деген дүние бұл өте салмақты дүние. Яғни некеге жеңіл қарауға ешқандай болмайды. Өйткені бұл өзі діннің үкімдерінен біз қараймыз. Пайғамбардың некеге берген көңіл бөлгендігінен айтқан сөздерінен қараймыз. Немесе жаңағы бар мысалы талақ дейді, бұл халал етілген, рұқсат етілген, бірақ Алланың алдындағы ең жағымсыз амал дейді. Бұл ең жағымсыз амал деген сөз, соны жасаған адам ең жағымсыз адам деген сөз. Сондықтан бұл жердегі бұл жағымсыздықпен Аллаға жақындау немесе пайғамбардың сүннетін орындау жаңа үйлену деген нәрседе адам жеңіл-желпі қарауға болмайды. Өйткені бұл жерде екі адамның тағдыры, екі адамның тағдыры ғана емес, балалардың тағдыры. Балалардың тағдыры бұл бүкіл отбасының тағдыры, ал отбасылар бұл мемлекеттің тағдыры. Өйткені отбасының тұрақсыздық басқан кезде бұл мемлекетте де үлкен қарама-қайшылықтар туындайды. Сондықтан неке, ажырасу, үйлену деген нәрселерді жаңағындай техниканың тіліне салып жеңіл-желпі ар жағында, өйткені ол жердегі мәселе шынайылық бар. Мысалы онлайн немесе жаңағы смс, ол смсті басқа адам жазуы мүмкін, ол фитнаға себеп болуы мүмкін. Яғни көзбен көріп тұрған жоқ, ол жағдайда қандай жағдайда, қандай көңіл күйде болып жатқан, техника тілді жеткізгенмен эмоцияны, көңіл күйді жеткізе алмайды. Сондықтан ол жерде шынайылығында күмән бар. Ал бірақ жаңағы некені ойыншыққа айналдырып, жеңіл өзінің нәпсі қажеттіктерін қамтамасыз етіп, оған жаңағы діннің терминдерін пайдалану, бұл ол дінмен ойнау. Бұл жаңағы діннің үкімімен ойнау. Сондықтан бұған жеңіл-желпі қарап, жеңіл-желпі ондай шешім қабылдауға дін түбегейлі қарсы. Ал некелескен кезде оның куәгерлері қайда отырады, оның жаңағы өкілдері қайда отырады, ата-анасы, қамқоршылары қайда отырады, ол жаңағы жамағатқа жар салу керек, қалай жар салады. Некенің мағынасы бұл жариялық, а жариялықты бүкіл туыс-туғандар білу керек. Ол екеуіне ол жауапкершілік жүктейді. Міне сендер бүгіннен бастап отбасы болдыңдар, отбасылыға артылатын жауапкершіліктің бәрі екеуіңде. А оны онлайн түрде немесе смс түрінде немесе әлеуметтік желілер арқылы қалай түсіндіруге болады? Сондықтан бұл мүлде қисынға да, дінге де келмейтін құбылыс.